Сәлем, достар. В общем, ей, жақсы. Короче, бір адам болмай ма, бір адам болады, короче, бай. В общем, сол бар ғой, бір үйге көшіп келді, в общем. Осындай бір кереметтей бір жерге көшіп келді. Енді осы бір жерде қандай қыстау болатынын, в общем, көресіңдер ғой. Видеоны жеткіземіз де, в общем, лайктарын басып, тіркеліп тастаңдар, в общем. Яғни бұл видеоның аты Нуб пен Про. Нуб пен Про бірінші бөлім. Ал ендеше тіркеліп, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Я үнемі айтамыз ғой. Ей, тіркеліп кетсеңдерші, үнемі солай айтамыз ғой. Е, мен де солай айтайын дегенмін. Уф, аяқ деген, в общем, жесткий талып кетті бар ғой. Талып кетті. Үйде зорға таптым ғой, ана адамдарды шаршатып қойды. Біз зая үй керек болып еді, скоро енді көшіп шамалы. Мына аяқта бір өзім тұра беріп шаршап кеттім. Ассалаумағалейкум, балам. Ой, балам дегенде не ма, көке? Иә, жасты екенбіз ғой, жасты екенбіз ғой деппін ғой. Шамалы енді үлкендігім болмаса енді. Не ғой, аға, мен сізге не бойынша келіп едім, заявление бойынша. Е, үй алуға ма? Е, енді қуасы үйге келдім ғой жалпы. Үй неше деп жатсыз енді, жүріңіз, көрсетіңізші шамалы. Жүр, үйдің ішін таныстырып жіберейін. О, аға, мынаны не ма? Тұрғансыз ба мына үйде? В общем, үй ғана бар дегендей. Е, осы үй ғана бар, айша. Үй ғой енді, үй сатып алдым дегенде. Кел, кір, үйді таныстырып жіберейін. Иә. Жүр, кел, кір. Достар, бұл видеода танып тұрғандарындай, в общем, бұрындағы видеоларға түсіп жүрген Джонни деген бала. Енді көріңдер. Аға, е, не ма, в общем, мына гараж дейсіз ғой да? Да. Е, ма, аға, үйіңіз жестко деме. Там бәрін жинастырып қойған шығарсыз да үйдің ішін. Иә, үйдің іші вообще пустой енді. Үй дегенде, мен өзім адам үйде тұрамын, конкретно айтайын. Аға, енді мен ровно тауып келіптім сіз неге десеңіз, там қора пора, туалет өзім саламын да, как раз менде алмаздар, в общем, Алма ақша. Екінші этаж бар да, соған өзің текпе жек істейсің ғой. Иә, мына үй ішін там өзім ремонттасам болады ғой да, зор. Енді сатып аламын енді. Неше сатып алады? 10 стак деген. Яғни көрейін, иә. Да, міне, сізге там 16 мың теңге бағана. Мына, мынау үйіңіз енді қатты ұнады маған енді, жалпы тура тіпті енді осындай үй іздеймін ғой. Аға, не ма, мен сізге 8 стак жіберемін ғой. Мына үйіңіз зор екен. Қарағанда ашып кетесіз ғой. Немен? Шиша, Тор ғой, пиша. Тор ғой, тор. А, ілініп қалады да, там андай тоқ па, тоқ ұстағанда Иә, дыр. тоқ. Енді, аға, енді бір басқа да жақтар енді қоя беріңіз, таныстырмай ақ қойыңыз енді. Аға, жалпы үйіңізге ырза болдым, енді сатып алдым там. Иә. Ренжімейсіз ғой, аға, сізге 2 стан бере алмай қалдым енді. Ой, бір балам, ол қанағаттанамыз ғой енді. Иә, ош ошқа. Жүре берсін да. Жүресің. Е, харам, өлтіріп тастау ол бәле. Етін алып аласыз ғой. Итіңізге там бар ғой енді, көп қой. Е, Екінші балам, этаж. енді мына тоқты ұстасаң бар емес па, бүйтіп тоқтай, осы орында тұрсай, тоқтасаң, дыз ете аласың ғой. Ал. Жестко екен да. Е. Е, мынау Енді кім? Мынадан абайла енді, мынадан. Мә, көке, мынау. Кетпесін. Не ғой да? Мынау не ғой? Көпір дейсіз ғой. Көпір, көпір, көпір. Мә, зор, зор. Е, аға, неге сатып жатсыз? Там зор жерде тұрсыз ғой. Қараңызшы, мынау диско ғой. Енді қоя бер, бала, берді, бұл үй шіли дәу енді. Мынау иттің ұясы шығар да. Ой, жоқ, вообще бірдеңе айтты, білмеймін. Не тұратынын білмей әйтеуір, осы тұр ғой әйтеуір, көшіп көшіп. А, мә, мынау легендарный ғой. Е, легендарный нубтар тұратын үй ғой енді, бала. Вообще, мынаның ішінде нубтар тұрады құрсын не. Аға, в общем, енді жақсы жақсы бір көршілер тапсаңыз, там жібересіз ғой мені. Е, қазір саған бір көрші беремін, бір ебать жақсы. Мында бала. нуб тұрады дедіңіз, нуб бар ма айтпақшы да, үйге қашан Иә, келеді ол? Нуб бар, бірақ кот жаман қышықпаған бәле да, е. Е, Кезінде миын аямай жеген ғой. Я просто похлопаю. Сізге жақсы тиіскен сияқты ғой, ә? Е, тисе берді, тисе берді. Е, бірақ жақсы бала. Егер де осындай видео қаласаң, лайк бас және де плюс қой. Бүйтіп сатып жіберді. О, в общем, үйді сатып алдым. Енді ұнады жаңағы, құттай болсын, ұнады, құттай дегенде жаңағы қатты ұнады бар ғой. Зор ғой. Ішін көріп, ішін шамалы кіріп, қарап. О, енді мынау шамалы дегенде келбем енді бұл. Жақсы үй дейді ғой, көрші енді. Е, мынау да. Е, шеше. Видео басына түсір давай. Иә, бұндай жоқ, қуа бермеші ше, бар, е, басынан бастаймын, е. Е, жақсы үй бар дейді, көріп жіберейін, ей. Е, мынау кім да? А, не болды? Уай, етті, етті, құр бәрі. Иә, бастан бастаймыз, кетші. Басташы, нормально. Басташы, үйде қазір шығасың, жақсы ма? Енді заявление бойынша келе жатырмын енді жалпы. Ей, ламбалайло, ламбалайло, ой, ламбалайло. Аға, не ғой, не істеп Не тұрсың? болды естің? Иә, мен заявление бойынша келгенмін ғой. Мына жерге не болды, не болды, не болды? Зо, не істеп Е, тұрсың? түстім, күтшіме, мен бұнда чудо бітуіне Ей, ламбалайло. Бір көтің қысып қалған адам екен ше. Жүре, басынан бастаймыз енді. Енді жап жақсы бірдемелер әкіп келе жатырмын мен Е, дегені. балам, не іздейсің? Қатын іздеп. Дерзко қатын. Кетіп басын. Бұл жер нормально түсірейін. Е, аға, мына үйіңіз не екен да, жестко екен де? Е, е, балам. Е, кезінде мен дейтін емей, мына үйдің ішінде тышқан жеп жатсың. Ей, шошқа адамын ұрып кетіп шығып, мен өзім арасына шығып қоямын. Е, енді үйді сен келгенше таза ұстады. Пиздец, таза ұстайсың ғой, нахуй. Кетші. Басынан таныстыршы. Е, нормально, таза, анау мынау деп айтмақмай. Шамалы шошқалармен өмір сүріп деген несін нахуй. Құрман аға бар, басынан кіріп келе жатамыз, келе бергеле. Е, не ма, көке, мынау не мынау? Жоқ, бұрында менің үйімнің ішім бар емес па? Тышқандар басып кетті деп айттым ғой. Сол сол тышқандардың іші, сол тышқандардың терісіне байланысты әдемі тап-таза оригинальный ту ұстап қойдым. Арасында іздесең шақалдың бәрі бар енді. Бауыр, көтені, Там. әкелген бәрі. Не ғой да, тышқанның терісіне жасаған ту ме? Балам, дұрыс таптың. Кетші нахуй. Басынан бастайықшы, нормально бастайық, давай. Мен басынан бастаймыз. Бастаймыз. Кетті, келемін енді. Заявление бойынша жесткий үй іздеп келе жатыр едім ғой. Ә, күшті үй іздеп келе жатыр едім да. Аяғым, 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 аяғым. Қазір қорқып кеттің да. Көрмей қалдым ғой. Әшейін мына құдыққа түсіп кеттім. Үйге кіріп сен құрттың, тышқанның терісі дей ма? Не болып кетті? Қазір онда бүйтейін, мен асқабақтың ішінен шығамын да. Ішінен шыққан кезде сен асырап аласың ғой. Кетші нахуй. Не кетті? Болды, кете нахуй. Мені жыраққа, жыраққа, мені жыраққа.